Кибербуллингке жоқ де! Жасөспірімдерге арналған сақтық ережесі. Мен телефонымды қорқыныштан ашқым келмейді. Оның іші сыныптастардың ащы пікірлеріне толы еді. Чаттарда мазақтайтын мем, стикерлер толып тұр. Менің суретіммен жалған парақша да ашылған. Жекеде де, лентада да тіл тигізуге әуес. Сөйтіп, күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылдым. Өзімді жоғалтқандай болдым. Олар ойлап тапқан бейне ғана қалғандай. Бұл әшейін қалжың ғой дейтін олар. Бірақ бұл нағыз кибербуллинг еді. Не істерімді білмей жүргенде, анам бәрін көріп, мені қолдады. Намысқа тиетін жазбаларды скрин жасап, полиция мен қолдау қызметіне жүгіндік. Желідегі қудалау — бұл әзіл емес, ойын да емес, бұл заң бұзушылық. Қазақстанда кибербуллинг үшін нақты жауапкершілік қарастырылған. Интернетті бірге қауіпсіз етейік. Хейт пен буллингсіз кеңістік құрайық. Окей? Цифрлық ортада өзіңді қорға.